Кәсіп бастағанға қолдау көп. Осы тұрғыда ауылдағы ағайынның тұрмыс-тіршілігін жақсартуға бағытталған ауыл аманаты жобасы жемісін беруде. Бүгінде мемлекеттің қолдауымен кәсібін көркейтіп отырған жерлестеріміз туралы келесі бейнесюжетте. Соңғы жылдары жастардың кәсіп ашуға деген құлшынысы артып отыр. Оған жас кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған түрлі мемлекеттік бағдарламалар мен жобалар сеп болуда. Мерей ауылының тұрғыны Дидары Дәулеткерейқызы қайтарымсыз грант алып өз ісін бастаған. 200 МРП, яғни 690 мың грант ұттым. Грант ұтқан бойда өзімнің керекті аппараттарымды алдым. Негізгі 2 аппарат алдым. Принтер, 2 принтер және де мына 5 в одном дейміз ғой, 5 біреуінде термопресс. Қазір кезде клиенттарым бар. Тігінен келіп жатқан жаңа өзімнің тұрақты клиенттарым. Осы кружканы, футболканы жаңа алып жатыр. Жас кәсіпкер ауыл тұрғындарына полиграфиялық қызмет түрлерін көрсетеді. Қазақтың ақын жазушыларының қанатты сөздер жазылған жейделер мен кәдесиларға арнайы тапсырыс беретіндер қатары мол екен. Ал Тасқалалық Меңсұлу Сақыпкерейқызы мемлекеттің көмегіне кәсібін кеңейту үшін жүгінген. Ауыл аманаты жобасы аясында 8 600 000 теңге несие алып, бет күтіміне арналған құрал-жабдық сатып алған. Бет күтіміне арналған заманауи аппарат алуды көптен армандап жүрген едім. Мемлекеттен жеңілдетілген несие алып, шағын кәсібімді кеңейттім. Қазір келушілер өте көп. Теріні жасартатын және тегістейтін лифтинг, витоки, гидропилинг сияқты көптеген процедуралар жасаймын. Осылайша еңбек түбі береке деп білетін тасқалалықтар мемлекеттің қолдауының арқасында кәсібін дөңгелетіп, ауылдастарының алғысына бөленіп отыр. Динар Жұмабекқызы, Алтынбек Нышқалиев, Алихан Есқазиев, Ақжайық, ақпарат.